Мынау жекеменшік зейнетақы қорларының мекемелері. Келер жылдың ортасына дейін жұмыстары толық тоқтайды. Содан болар, онда қызметкерлер де журналистерге мән-жайды түсіндіруге құлықсыз. Мы хотели комментарий попросить по поводу передачи активов. Мы не даем комментарии. Нельзя переговорить с руководителем пресс-службы? Нет, я не могу. Нет у нас руководителя пресс-службы. Пресс-службы у нас нет. Все. Всего доброго. Нет ни пресс-службы, ни отдела маркетинга. У нас очень мало человек сейчас работает в фонде. По Алмате также пару отделов, а по Казахстану мы все фронты все закрыли. Белгілі экономист Петр Свойктың пікірінше, елдегі зейнетақы қорларының біріктірілуі заңды құбылыс. Себебі Қазақстанның зейнетақы жүйесін жасағандар әу бастақ шалалыққа жол берген. Нәтижесінде жекеменшік зейнетақы қорлары салымшылардың қаржысын жинағанымен, оларды қайда инвестициялауды білмей тосылды. Ата заңда атап көрсеткенде, мемлекет өзінің мойнына алған әлеуметтік жауапкершілігін орындауы тиіс. Азаматтарды зейнетақы жарналарын төлеуге міндеттеді екен, ендігі жерде тым болмағанда сол орасан қаржының жоғалып кетпеуін қамтамасыз етуі тиіс. Біріккен зейнетақы қорының жұмыс істеу стратегиясы да көпке түсініксіз. Одан бөлек, жеке меншік зейнетақы қорларын біріктіргеннен кейінде салымшылар жарнасына қосылатын табыстың артарына ешкім кепілдік бермейді. Қазірде біріккен мемлекеттік компаниялар көптеп құрылып жатыр. Осылайша жеке қатысушылар нарығы тұншықтырылуда. Оның ішінде шағын және орта бизнес те бар. Орнын біріккен мемлекеттік бюро, біріккен регистратор, біріккен зейнетақы қоры басты. Расында да біз үшін аталған құрылымдардың жұмыс істеу стратегиясын түсініп алу өте маңызды. Жаңа құрылымды басқаратын ұлттық банк басшылығы қазіргі жағдайда біз үшін салымшылардың қаржысын арттыру емес, сақтап қалу мәселесі маңызды деп мәлімдеді. Алайда Атамекен одағының өкілі Елдар Абдыразақ зейнетақы жүйесіндегі реформаға 15 жылдық еңбектің зая кеткенін деп баға береді. Жалпы алғанда зейнетақы жүйесі 50 жылда бір реформа жасауды қажет етеді. Алайда мемлекеттің қайтадан барлық зейнетақы қорларын өзінің қарамағына жинауға кіріскені өте өкінішті. Өткені қоғамда басқадан көмек күтуге құлшыныс, мемлекет бізді ұмытпас деген сарындағы көңіл күй артады. 1998 жылы зейнетақы реформасы советтік жүйеден түбегейлі өзгерген кезде ТМД деңгейіндегі ең үздік жүйе деп баға берілген еді. Алайда 15 жыл өткен соң Қазақстан билігі бұл реформаның бағытын өздері өзгертті. Енді бірнеше жылдан кейін жинақтау жүйесі бойынша зейнетке шығатын азаматтар зейнетақысының құны қанша боларын күнделікті өсіп жатқан инфляциядан-ақ аңғаруға болады.